Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Осыдан 5-6 күн бұрын ВКонтакте желісіндегі тобымызда голосование болған болатын, дауыс беру. Сол жерде шолуға қандай тауар көргілеріңіз келеді деген сұраққа. Сол жерде көпшілігіңіз смартфон таңдадыңыздар. Мінекей сол смартфон келді. Gearbest интернет дүкенінен, мінекей DHL почтасымен 5 күн ішінде келген болатын. Мінекей достар, Lenovo смартфоны A858 деген модель. Бұл смартфонды таңдаған себебім осы 4G, яғни LTE желісін қолдайтын арзан телефон осы болды. Арзан әрі сапалы. Сондықтан осы Lenovo смартфон таңдадым. Мінекей осындай аппақ 5 дюймді смартфон. Комплектациясын көрейік. Мінекей барлық Қытай тілінде, гарантийный талон және Қытай тілінде осындай қысқаша Quick Start бар. Мінекей аккумуляторы 2150 мА. Аккумулятор өте жұп-жұқа. Телефонымыз да жұп-жұқа. Артқы қақпағын қараңыздар. Мінекей осындай өзінің мынандай узорлары бар. Өрнектері. Комплектісінде мінекей мынандай наушник, яғни құлаққап, USB кабель, USB, микро USB және зарядкасы. 5 вольт 700 мА береді. Характеристикасын айта кететін болсам, бұл жерде 5 дюймді IPS экран қойылған, кеңейтілімі HD, яғни 1280-720 пиксель. Корпусы оң жағында дауыс реттеу батырмасы, іске қосу батырмасы және камера батырмасы болу керек. Иә, камера батырмасы екен. Төмен жағында мінекей микрофон және микро USB. Сол жағында еш нәрсе жоқ. Жоғарғы жағында гарнитураға арналған ұяшық бар. Мінекей артқы жағында камерасы, 8 мегапиксельдік вспышкасы және микрофонға арналған тесік. Арт жағында мінекей динамик. Мінекей алдыңғы жағында бәрі стандартты. Камерасы, датчиктері, динамик және логотип Lenovo деген. Төмен жағында мінекей 3 тал сенсорлы кнопкасы бар. Мінекей бұл кнопкалары жанады, мінекей қып-қызыл болып. Бұл жерде 4 ядролы MTK процессор орнатылған, азу 1 гигабайт және өзінің жадысы 8 гигабайт болу керек, шатаспасам, флешка салынады ішіне. Және 2 симка салынады. Жаңа крышкасын ашқан кезде байқаған шығарсыздар. Және бұл телефонның ең бір басты минусы Android 4.4 версиясына орнатылған. Неке Android 4.4. Орыс тілі бар. Бірақ арасында мінекей кейбір жерлерде мінекей мына жазулар common settings дейді, all settings орысша аударылмаған кейбір жерлері. Камерасын тексеріп көрейік. 8 мегапиксельді камера болу керек. Мінекей достар, қаншалықты сапалы екенін көріп отырсыздар. Негізі $75 бағасына жаман емес деп ойлаймын өз басым. Бұл телефонды таңдаған ең басты себебім осы LTE, яғни 4G желісін қолдайтындығы болды. Қазір бізде Қазақстанда осы 4G желісі жақсы дамып жатқандықтан осы смартфонды таңдадым. Мінекей әзірге осы, алдағы уақытта толық шолу жасайтын боламын. Қаншалықты жұмыс істейді, желіні қалай ұстайды деген сияқты. Әзірге осы, көргендеріңіз үшін көп рахмет. Сау болыңыздар.